Ақтөбе облысында боран ұйытқып тұр. Полицейлер қарлы Қарабұтақ Комсомол тасжолында үсіп кете жаздаған ресейліктерді құтқарды. Екі микроавтобус қозғалтқыштың істен шығуына байланысты жол жиегінде тұрып қалған. Көлік салонында 30 адам болыпты. Оларды жақын маңдағы ауылға алып барып, мешітке түнеткен. Толығырақ алдағы сюжетте. Ақпан бораны ақтөбеліктердің күнделікті тіршілігіне өзгеріс енгізді. Әйтеке би ауданындағы тас жолда екі шағын автобус сынған. 30 жолаушы, оның ішінде 4 әйел мен 3 бала Таджикстаннан Ресейге жолға шығып, бірақ қолайсыз ауа райы салдарынан сапарларын тоқтатуға мәжбүр болды. Боран құрсауында қалып, үсіп кете жаздаған адамдарға полицейлер көмекке келді. Орта жолда қалған адамдарды мешітке орналастырды және көлікті сүйреу кезінде көмек көрсетілді. Ақтөбе облысының полиция департаменті ауа райы нашарлаған кезде жүргізушілерге елді мекендерден тыс жерлерге бармауды, сондай-ақ өзімен бірге барлық қажетті құралдардың болуын ескертеді. Боран бірден бірнеше трассадағы қозғалысты тоқтатты. Облыс орталықтарында көлік магистралдары мен жаяу жүргіншілер жолдары қармен жабылған. Қала тұрғындарының қозғалысына қиындық туғызды. Қазір көшелерді тазалауға 14 мердігер жұмылдырылған. Одан бөлек 3 мердігер суға кету қаупі бар аудандардан қар шығарумен айналысады. Қыс басталғалы полигондарда 135 мың текше метр қар шығарылыпты. Өңір тұрғындарына ауа райы болжамын бақылап отыруға кеңес берілді. Жол қызметтері күшейтілген режимде жұмыс істейді, бірақ кез келген уақытта жағдай өзгеруі мүмкін. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті ұзақ сапарлардан бас тартып, ауа райы дұрыс ұсталғанша үйден шықпаған жөн дейді. Айдана Каримова, Андас Мәлік, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.